Олы женістің 70 жылдығы қарсаңында Ақтауда алғаш рет әскери патриотты клубтар арасында аймақтық сайыс өткізілді. Өңірдің әр ауданынан келген 8 команда әскери өнердің қыр-сырын көрсетіп, өзара бақ сынасты. Сайыс барысында жеткіншектер бір шақырым жүгіріп өтіп, мылтық ату, сапта жүру, кіртасын көтеру, автоматты бұзып, қайта жинау секілді көптеген әскери талаптарды орындады. Жүзден жүйрік шыққанда арасында да өтетін республикалық әскери патриоттық слетте аймақтың намысы. Аға буын өкілдері мұндай шараның өскелең ұрпаққа берері мол деп отыр. Мұндай сайыс облыс бойынша алғаш рет қолға алынып отыр. Шараның негізгі мақсаты жасөспірімдердің бойында отан сүйгіштік сезімді арттыру болып табылады. Барлық команда сайысқа тыңғылықты әзірлікпен келіпті. Осылардың арасынан оза шыққан команда республикалық әскери патриоттық слетті бақ сынайды.